Биыл орын алған қылмыстық істердің арасынан автомобильдің қосалқы бөлшектері мен аккумуляторлардың ұрлану фактісінің күрт өскендігі анықталған. Осы ретте ішкі істер органдары шұғыл түрде металдар мен қосалқы бөлшектерді қабылдау пункттерін тексеруге жұмылдырылған. Нәтижесінде ішкі істер органдарына нұсқау берілді. Біздің нұсқаудың нәтижесінде ішкі істер органдарымен осы автокөліктердің аккумуляторлары мен қосалқы бөлшектерін ұрлайтын қылмыстық топ құрықталды. Қылмыстық топ құрықталып, қылмыстық жазаға тартылып, олар сотты болып, қазіргі сотқа жолданды. 2015 жылы облысымызда 34.471 қылмыстық іс тіркелсе, бұл статистика биылғы жылда 1,9%-ға азайып, 33.831 істі құрап отыр. Қалалық ішкі істер басқармасы Абай полиция бөлімшесінде прокурорлық тексерулер барысында қылмыстық құқық бұзушылықтар туралы 65 арыздар мен іс құжаттары, оның ішінде 35 қылмысты есептен жасыру фактілері анықталған. Полиция қызметкерлерінің жасаған қылмысына арнайы бап түзіліп, оларға да шара қолданылған. Прокуратура органының және де басқа да органдардың негізгі саясаты бұл қылмыстық құқық бұзушылықтарды есептен жасырмау болып табылады. Дегенмен де бұл жөнінде негізі былтырғы жылы мен алдыңғы жылдарға қарағанда биылғы жылдары бұл қылмыстық есептен жасыру деректері қазіргі кезде азайды деп айтуға болады. Өйткені жаңадан енгізілген қылмыстық кодекске осы қылмыстан жасырған полицияларға, басқа да қызметкерлерге қатысты арнайы бап көзделді. Ол бапта жазаның мөлшері көбейтілді. Ағымдағы жылы облыс прокуратурасының үйлестіру кеңестері мен алқа мәжілістерінің шешімдерін орындау нәтижесінде аса ауыр қылмыстар 4,3%-ға, ауыр қылмыстар 8,3%, онша ауыр емес қылмыстар 24,8%-ге, кісі өлтіру 17,3%, зорлық зомбылық фактісі бойынша 37,1%-ға, алаяқтықтар 33,5%, бұзақылық сынды деректер 18,7%-ға дейін төмендеу нәтижелерін көрсеткен. Аяжан Жаңабекқызы, Ерлан Бексаидов, Нар Ньюс.